Сәлем! Көк жәшікте жетінші арна күнтізбеден бірінші тамыз. Жаздың соңғы айы басталды. Дәл осы күн, тек 1774 жыл, ағылшын ғалым Джозеф Пристли өз зертханасында әуре сарсанға түсіп жатыр. Жабық тұрған ыдыста сынап оксидін ыдыратады да бірдеңе бөлінгенін көреді. Бірақ оның оттегі екенін білген жоқ. Сол кездегі белгілі химик Антуан Лавуазиеге көрсетіп, ауаның құрамдас бөлігін тапқанын түсінеді. Айтпақшы, көмірі қышқыл газын да тапқан осы кісі. Ашыған сырадан белгілі бір газ бөлінетінін және оның ауаға қарағанда ауыр екенін байқайды. Кейін оны өз зертханасында өндіріп көрген. Газды суға қосса сергітетін бір дәм шығады. Сөйтіп, біздің сүйікті жауымызға айналған газдалған сусындар өмірге келеді. 1930 жылы 1 тамызда әйгілі композитор Еркеғали Рахмадиев дүниеге келді. Сазгердің жетінші атасы орманның түсіне ақ шашты ақсақал кіріп, аян беріпті деген аңыз бар. Ол өмірінде малға бай болғын келе ме, әлде сөз бен өнерге бай болғын келе ме деп сұрайды. Сонда қария ойланбастан, маған да бүкіл ұрпағыма да шешендік пен талантты үйіп түк деп тілек айтады. Солай болды да, Еркеғалидің әкесі Рахмади Жақпаев ақын домбырашы еді. Ал бала Еркеш 14 жасқа келгенде оның ауылына атақты Мұқан Төлебаев келеді де дереу фортепиано сұратады. Сонда 10 шақырым жердегі көрші ауылдан пианиноны арбаға салып сүйреп әкелгендердің ішінде Еркеғали де болған екен. Күйсандықтың ақ қара жолақтары композитордың өнер жолына айналды. Балетке жоламаңыз, әйтпесе басқа өмірге уақыт таппайсыз. Бұл би өнеріне бүкіл өмірін арнаған Болат Аюхановтың сөзі. 1967 жылы дәл осы күні біздің елдің ғана емес ТМД мемлекеттердің тарихындағы тұңғыш хореография ансамблі құрылған еді. Оның бастамасында тұрған Аюхановқа шетелдіктер де тұрып қошемет көрсетер. Осыдан бірнеше жыл бұрын австралиялық автор Юрий Рюнти Мэтьюдің «Ұлы мұлқаулар» деген кітабы шыққан. Сонда атақты Майя Плисецкая мен қатар Болат Аюхановтың да өнер жолы жазылды. Айтпақша, ансамбль қазір бүтін бір мемлекеттік академиялық театрға айналды. Браво! Күнтізбедегі мерекеге айналыңыз, кездескенше!